қазақстандық мектептерде буллингке қарсы күріш жалғасады. Жаңа оқу жылынан бастап, бағдарлама 9 өңірді жүзегі асады, оған 70 мыңға жуық оқушы мен 5 мыңнан астам қызметкер қатысады. Бағдарламаны іске асыру үшін кәмелетке толмағандар арасындағы құқық бұзушылық көрсеткіші ескерілген. Шара аясында мектептердегі даулы жағдайдың алдын алу бойынша дәрістер өткізіледі. Бұл жұмыс жыл соңына дейін жалғасады.